Елордада жаңа оқу жылы 2-ші қыркүйекте басталады. Бұл туралы білім басқармасының мамандары хабарлады. Олар оқу жылын кейінге шегерудің қажеті жоқ деп отыр. Естеріңізде болса, бұған дейін Астананың білім басқармасы білім және ғылым министрлігіне экспо көрмесінің өтуіне байланысты оқу жылының басталуын 12-ші қыркүйекке ауыстыру туралы ұсыныс жасаған еді. Бірінші қыркүйек білім күні мерекесі еліміздегі Құрбан айт мейрамына сәйкес келуіне байланысты. Жалпы қалалық мектептерде салтанатты сап түзеу оқу жылына байланысты. Салтанатты сап түзеулер 2-ші қыркүйек күні өтеді. Оқу үрдісі өзгеріссіз сол күні басталатын болады. Ал қалалық колледждерді ескеретін болсақ, онда ол жақта оқу 18-ші қыркүйек күні басталатын болады.